Төлеби ауданы Көксәйек ауылында орналасқан психоневрологиялық мекеме толығымен жаңартылды. Науқастарды емдеуге арналған қосымша жаңа ғимарат пайдалануға берілді. 62 жылдық тарихы бар мекемені кеңейтіп жаңғыртуға мемлекеттен 193,9 миллион теңге қаражат бөлінген. Медициналық жабдықтары қоса жаңарған емдеу орталығы енді жаңа қарқынмен ел игілігіне қызмет етпек. Бұл мекеме өткен ғасырдың 53-ші жылы салынған. Әу баста балалар үйі болып құрылыпты. 1989 жылдан созылмалы психикалық жүйке аурулар интернаты үйі болып келген. 2009 жылы Көксәйек психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесі болып ауысты. Жөндеу жұмыстарының жүргізілуі арқасында мекеме тоты дайын таранып, облысымыздағы бірегей орталыққа айналды. Психикалық ауытқырулар бар қызмет алушыларға ашылып жатыр біздің жағдайымыз. Бұл емдеуде қазір стандарт бойынша 2010 жылдан бастап енгізілген Қазақстан Республикасының 12-22 қаулысымен енгізілген стандарты бойынша жұмыс істейміз. Біздің жүйеде үш жүйе, біздің қамтып отырғанымыз стационарлық жүйе. Стационарлық жүйеде 141 ауруымыз бар, 141 қызмет алушы. Енді 141-ге қазір біз 40 орынға ашылып жатыр, соны қосып, біз күннен күнге осы мүгедек жандарға қызмет беру, мемлекеттік әлеуметтік қызмет беру сапасын жоғарылату бағдарламасымен 40 орындыққа біз аурулар қабылдаймыз. 2014 жылы бұл мекемеге қажетті қосымша 40 орындық әкімшілік жатын корпусының құрылысына бюджеттен қаржы қаралған болатын. Жыл өтпей мердігерлер құрылысты мерзімінде бітіріп, медицина қызметкерлерін қуантты. Себебі қолайлы емханада жұмыста оңтайлы жүреді. Науқастарға толығымен жағдай жасалған, арнайы жаттығу бөлмесі мен акт залдары да бар. Бұндай мекемелер бізге керек облысымызда. Соның жылдың басында осы мекеме ашылып, қазір аралап шықтық, барлық жағдай жасалған, толық материалдық базамен қамтылған, персоналдары да, біліктілігі бәрі өз деңгейінде. Ата-аналарымен кездесіп сөйлестім, қазір ризашылығын білдіріп отыр. Бұл жерде 8 түрлі әлеуметтік қызмет көрсетіледі. Мекеменің жоспарлы төсек орын ұлғаюына байланысты 2015 жылға қосымша штаттық бірлік те беріліп отыр. Руслан Достаев, Кенжехан Дүйсенбі, Али Мәлік, Нышанбай Қолсейітов, оңтүстік ақпарат.